қазіргі тестке көбісі барғанымызда анау телефонмен кіріп жатады. Енді чем қазіргі тесттен қарағанда бұрынғы жауап берген дұрыс та, чем шанада болса да миға шама өзі анау кітаптан оқып былай ауызша айтқан дұрыс, себебі шама болса да ойға қалады да, чем тесттен қарағанда. Ол тест дегенде ол әшейін цифрді апарып белгілейді да, қоя салады. Негізі сондай болған дұрыс еді ғой, тест емес, ол экзамен болған дұрыс еді негізі. Өйткені тесттен кейін қаншама балалар мысалы сынып жатыр, суицид, одан кейін содан кейін қаптап кетті ғой мысалы именно тесттен кейін. Неше түрлі қайғыда сұрақтар болып жатыр, өзің де мысалы естіп жатасың, өзің бауырларың бітіріп жатқаннан кейін. Бір жағынан дұрыс негізі экзамен болған. Сенім, бірақ деген дұрыс емес сияқты болды. Жаңадан емтихан жақсы сияқты ғой. Несімен? Оңай да кішкене. Потому что всем трудно сейчас ЕНТ сдавать. Ну лучше пусть по-старому будет. Ең жақсы вариант сол. Емтихан дұрыс қой. Өз үйткені өз біліміңді нетесің ғой, соған сол жерде көрсетесің. Ал былай тест тапсырғанда әртүрлі сұрақтар келеді. Мысалы 11-де тапсырдық қой біз. Сондай сұрақтар, түсініксіз сұрақтар келеді. ОБТ мен жалғастыра берген мегімді сияқты. Неге? Себептер. ОБТ мен емтихан тапсырғанның жақсы жақтары қандай сонда? Мен ОБТ-да тек варианттар берілді, соны белгілейсің, все. Сол мегімді деп ойлаймын, иә. Емтихан тапсырған дұрыс қой негізі? Неге? Емтиханда таза нелер көрінеді, ОБТ-да көп деген жаңағы неше түрлі нелер көрінеді, сол сияқты. Кемшіліктер көп. Иә, кемшіліктер көп болады. Солай деп ойлаймын өз басым. Қазір не жағдай болып жатыр, бәрі өліп жатыр, анаға өте алмасам қалай істеймін деп соған қорқып, содан дұрыс мекен емтихан деп. Сол себептен? Иә, сол себептен емтиханды аңдаймыз. ОБТ тест түрінде тапсырғанға әлі, өйткені жаңағыдай емтихан жөнінде тапсыратын болса, оны мектепте бір рет, сосын жоғары оқу орнына келгенде тағы бір рет тапсырады деді. Сол үшін ЕНТ ыңғайлы сияқты бізге. Біз өзіміз ЕНТ-мен тапсырдық, ешқандай қиындық болған жоқ. Қолдаймыз. Емтихан тапсырған жоқ. Не себеп? Экзаменде сұрақ беріледі, соған өзің толық мәнді жауап беруің керексің. Ал ЕНТ-да сұрақ келеді саған, ол 5 жауабымен келеді. Кез келген біреудің белгісі алуы мүмкін. Ол білім болу да болмауы да мүмкін. Бақша болу ма содан. Тестом есть варианты ответов, а в экзамене-то получается человек же просто дается ответы. А то есть вопросы, а ему ответы как-то ему тяжелее будет найти, а тесты намного легче, мне кажется. Энд тапсырған дұрыс деп ойлаймын. Өзім енді тапсырдым былтырғы жылы, осы 2013 жылы 11-ші сыныпты бітірдім. Энд тапсырған дұрыс секілді меніңше. Емтиханға әлі ешкім дайын емес сияқты меніңше қазіргі кезде. Мен өзім ойымша тестте кішкене оқушыларына балалардың тіл байлығы төмендеп кеткен ғой, сөйлемейді. Бұл карта ойыны сияқты болып тұр да, ал емтихан тапсырған мұғаліммен общение болады, оқулықтармен общение болады. Кәдімгідей олар да бір білім ойларында қалама дейді, кітапты ақтарып оқып, тестті жаттайды ғой, дайын сұрақты. Тек қана сол жауабын тауып алып, жаттап, сонымен барады. Маған емтихан дұрыс ау деп ойлаймын осы. Менің ойымша емтихан түрінде тапсырған дұрыс болатын сияқты. Себебі мен өзім екінші курспын, қазір енді тапсырдым, бірақ онда әртүрлі жағдайлар болып жатады. Мысалы кейбіреулер қолданып сол телефон немесе шпор қолданып отыратындар да болады. Ал емтихан болғанда әркімнің өзінің білімі үшін нақты көрінетін еді деп ойлаймын. Сонда емтихан дұрыс сияқты. Наверное, емтихан. Не себепті? Шын біліміңді емтиханда тексере алатын сияқтысың. Тесте ондай емес, тест больше на удачу. Но я сама учусь в ВУЗе, я считаю то, что лучше сдавать экзамены, потому что тесты субъективно показывают знания учеников. Меніңше емтихан тапсырған дұрыс. Не себепті? Себебі тестті көшіруге болады. Или наугад алып та белгі салуға болады. Емтихан да? Емтихан ол білген нәрсені жазасың. Енді емтиханнан қарағанда оңайырақ болады, өйткені емтихан ауызша өткізгендіктен енді жазбаса ойлануға уақыт болады.